Той фэшн. Бұдан бұлай тек эстрада жұлдыздары ғана емес, еліміздің сәнгерлері де тойға қызмет етпек. Соның бірі КФВ Астанада топтамасын таныстырған Наиль Байкучуков. Дизайнер бұл бастамасы үшін әбден сынның астында қалды. КФВ Астананың соңғы күні 11 дизайнерге өз топтамасын таныстыру тапсырылды. Сәнқойлардың басын қосқан кеште бұл жолы Аида Кауменова алғашқы болып қолынан шыққан туындыларын ел назарына паш етті. Үлгілеріне сөйкеле деп ат қойған Кауменова ханым топтамасын ақ келін атанғалы жүрген аруларға арнапты. Қыз ұзату тойы болғаннан кейін біздің қазақтар осы сөйкелемізді бізден алады. Біздің жас тұрмысқа шығатын қыздарға өте керек зат. Ал өзгелерден оза шауып көзге түскендердің тағы бірі Наиль Байкучуков. Аидасында топтамасын той тақырыбына арнаған дизайнер сән сахнасын кішігірім қыз ұзатуға айналдырды. Осылайша сән саласына жаңадан той фэшн тіркесін енгізген Байкучуков қаталсынға ұшыраса да алған бетінен қайтпақ емес. Многие дизайнеры, косят под ебать. Көптеген дизайнерлер Европаға еліктейді. Меніңше, шетелді қайталаудың қажеті жоқ. Себебі біздің елде адамдар қымбат киімді тойға ұзатуға киеді. Сондықтан сұранысқа сай топтама әзірледім. Ал фэшн апталыққа қатысқан қадірлі мейман Ясен Самойловқа қазақстандық әріптестерін түсіну қиынға соғары сөзсіз. Себебі франциялық сәнгер Мадонна, Ники Минаж сынды танымалдармен ғана жұмыс істейді. Жұлдыздар ешкімде жоқ ерекше киімді жақсы көреді. Сондықтан да біздің сән үйіміз эксклюзивті туындылар тігуге бағытталған. Екі күнге созылған сән салтанаты осымен аяқталды. Ал ұйымдастырушылар келер жылы да ауқымды шоу өткізетінін айтып, Fashion Week-ті қорытындылады.